Бүгінде Қазақстан өз дамуының жаңа кезеңінде тұр. Сол себепті жаңару мен жаңғыруда бейнелейтін Наурыз мейрамын тойлаудың жаңа тұжырымдамасы енгізілгенде ел қуанып жатыр. Алтынсарин ауданының тұрғындары бірлік пен ынтымақтың және ежелден қалыптасқан ұлттық салт-дәстүрдің қадірі айрықша екенін сезіндік дейді. Алтынсарин ауданында биыл Наурыз кең көлемде тойлануда. Бағдарламаның шымылдырығын ат жарысы ашты. Оған тыңғылықты дайындалғандардың бірі Ертуған Мұқаш. Ол 12 жасынан аттың құлағында ойнайды екен. Жарыс басталғанша тағатсыздана күттім дейді. Еңбек ақталып, бүгінгі бәйгеден бас жүлдені қанжығасына байлады. Нау тұлпардың аты Боран Қасқа. Бұны мен қаңтар айынан бастап дайындап келе жатырмын. Шапқанына қызықтым, сосын адамға деген мейірімін. Бала кезінен қызығам. Сосын 12 жасында мініп бастадым. Ат сатып алдық бірінші. Осыны үйреттім, міндім. Енді өсіріп қынан жарысқа қатыстырайын деп жатырмын. Маған айтты, ат алып берейік, үйрен деді. Сосын мен де қарсы болмадым, алып берді. Көпшіл қауымда жинаған бәйге үш кезең бойынша өткізілді. Тай жарысы, құнан және топ бәйгесі. Әр сайыстың шын мықтылары анықталып, биік шыңнан көрінді. Тай жарысымыз 4 шақырым башабат, 9-10 қатысушы бар. Құнан бәйгеге 7 шақырым башабат, 10 шақты қатысушы бар. Және топ бәйгеге 10 шақырым башабат, 9-10 қатысушы бар. Бірінші орынға кубок берілет, медаль. Және 70 мың тенге, екінші орынға 50 мың тенге, үшінші орынға 30 мың тенге. Бүгін ауданда осы біздің 9 ауылдық округының, 6 ауылдық округының халқы қатысып отыр жылқылары. Одан әрі мереке орталық алаңдағы концертпен жалғасты. Бұл мейрамның жоғары деңгейде өтуіне еңбектеген баладан еңкеген қарияға дейін белсенді атсалысты. Жиылған жұртшылықты облыс әкімінің орынбасары арнайы келіп құттықтап, жылы лебізін білдірді. Барлықтарыңызды келіп жеткен әз Наурыз ұлы мерекеңізбен шын жүректен құттықтаймын. Биыл өздеріңіз білесіздер, Наурызнама бағдарламасы қабылданып, Наурыз биылдан баса ерекше тойланып жатыр. Бүгінгі енді Наурызда бізде әр қала аудандарда 200-ге жуық киіз үйлер құрылған, қаншама спорттық шаралар өтіп жатыр. Қаншама коллективтер қазір көрсе, өз өнерлерін көрсетіп жатыр. Наурыздың мәнінде, сәнінде келтіретін киіз үйлер қаз қатар тізіліп, есіктерін айқара ашты. Келген қонақтарға дәм ұсынылды. Керемет көңіл күймен алаңда байқаулар мен танымдық іс-шаралар өтті. Әуезді әнде мың бұралған бишілер де көрермендерге өз өнерлерін көрсетті. Бізде жалпы Алтынсарин ауданында Наурыз өте жақсы деңгейде өтеді деп айта аламын халық ретінде. Енді көріп тұрғандарыңыздай барлығы бір-бірімен өте жақын етене араласады. Міне. Осылай бізде жылда әдемі өтеді Наурыз. Мемлекет басшысымызға рахмет. Осындай мерекені ұлықтап жатқанына өте керемет өтіп жатыр. Рахмет. Мереке соңы ұлттық ойындарға ұласты. Тепсе темір үзетін жігіттер қол күресіп, балуандары белдесті. Сонымен қатар қой көтеру сайысы да өтті. Бойында күші тасып тұрған азаматтар барлық жарыста бақтарын сынады. Белдесудің аяқталуына 2 минут қалды. Давай. 22. 23. Ну, все вместе считаем. Бүгін міне Алтынсарин ауданында Наурыз мерекесін тойлатып отырмыз. Ертең Наурызды округтарда, ауылдық округтарда ертең Наурызды тойлайды. Халыққа енді 10 күн дұрыс деп ойлаймын өзімше. Неліктен? Тойлаған. Ну, енді қазақ халқының Наурыз мейрамы енді халықаралық той ғой. Жаңа жыл қазақша айтқанда. Мереке тойы құтты болсын.
ақ болсын, дарсақалар осы тойға жәрісін. Өте жақсы тойлана жұрт әдемі жұрналы бойыңызбен осылай әдемі тойлана. Ата-бабадан қалған дәстүрлер қайта жаңғырып, ауданда той дүркіреп өтті. Бұл күн отбасылық құндылықтарымызды дәріптейтін мирам. Сонау ғасырдан келе жатқан салтты ұмытпай, келер ұрпаққа насихаттауымыз керек десті тұрғындар. Гүлім Қажымқызы, Диар Ахметшин, Қостанай, телеарнасы.